сәлеметсіздер ме балалар, 186 жесеп шығарамыз. Біріншісі 0 бүтін 10-нан 3x қосу 1 бүтін 10-нан 6x минус 0 бүтін 10-нан 5x. Қара балалар, қасында әріптері бірдей болғандықтан оны жақшан сыртына шығаруға болады. 0 бүтін 10-нан 3 қосу 1 бүтін 10-нан 6 азайту 0 бүтін 10-нан 5. Жақшан сыртына шығарамыз. Енді ішіндегі коэффициенттерді қосып азайтамыз. Мысалы 0 бүтін 10-нан 3-ке қосамыз 1 бүтін 10-нан 6-ны. Не істейміз? Үтірдің астына үтір жазамыз. 0 бүтін 10-нан 3 қосу 1 бүтін 10-нан 6. Шығады мына жерде. 3-ке 6, 9, 0-ге 1, 1. Үтірдің астына үтір қойымыз. 1 бүтін 10-нан 9-дан азайтамыз 0 бүтін 10-нан 5-ді. Үтірдің астына үтір қоямыз. 10-дықтың үлесінің астына 10-ды үлес азайтамыз. 9-дан 5, 4, 1-ден 0, 1. 1 бүтін 10-нан 4. 1 бүтін 10-нан 4 дейімізде жақшан сыртындағы x-ті жалғап жазамыз. Әріптері бірдей болғанда қосып азайта аламыз коэффициенттерін. Әртүрлі әріп болса, біреу x, біреу y болса, екеуін қосып азайта алмаймыз. Екіншісі 9 бүтін 100-ден 25 y минус 2 бүтін 10-нан 3 y қосу 7 бүтін 100-ден 5 y. Мен аламда коэффициенттерін бірінші жазып аламын. Қосу, азайту амалдары қалай тұр, тура солай жазамын. Енді әріпті жақсан сыртынан істеймін, шығарамын. Қосып азайта беремін. 9 бүтін 100-ден 25. Үтірдің астына үтір қоямыз. 2 бүтінге. Ал 3 ондық үлеске жазылады. Енді мынаның артына 0-ді қойып біз азайта береміз. 5-ден 0-ді азайттық 5. 2-ден 3 азайтылмайды. Біреуін береміз. 12-ден 3 азайттық 9. 8-ден 2-ні азайтамыз 6. 6 бүтін 100-ден 95. Енді осыны 7 бүтін 100-ден 5-ке қосам. Үтірдің астына үтір, бүтіннің астына бүтін. 10-дық үлесінің астына 10-дық үлес, 100-дік үлесінің астына 100-дік үлес. 5-ке 5-ті қосам 10, 9-ға 0-ді қосамыз. 9 ойдағымен 10 болып кетеді. 6-ға 7, 13 ойдағымен 14. Үтірдің астына үтір қоямын. Үтірден кейін 0-ді алып тастауға болады. 14-ті жазамда қасына y деген әріпін тіркеп жазамын. Үшіншісі мында не істейміз? Үшіншісінде x-ті жақшан сыртына шығарамыз. Иә? Сол кезде мына жерде 3 бүтін 100-ден 46 қосу 9 бүтін 100-ден 17 минус 2 бүтін 100-ден 63 жақшан сыртына x әріпін шығарамыз. Енді есептейміз. 3 бүтін 100-ден 46 қосу 9 бүтін 100-ден 17. Үтірдің астына үтір жаздық. 6-ға 7-ні қостық 13. 1-ге 4, 5 ойдағымен 6. 3-ке 9, 12. Үтірдің астына үтір жазамыз. 12 бүтін 100-ден 63 азайту 2 бүтін 100-ден 63. Үтірдің астына үтір, бүтірдің астына бүтін, 10-дықтың астына 10-дық үлес, 100-дік үлесінің астына жұлдыздық үлес 0 болады, 0 болады, 0 болады, 1 болады. Үтірдің астына үтір қоямыз. Үтірден кейінгі 0-дерді алып тастауға болады. Сол кезде бүтін 10 бүтін қалады. Қасына x әрпін тіркейміз. Төртіншісі бүтіннің астына бүтін түгел жазып отырып есептейміз. 4 бүтін 100-ден 82 минус 1 бүтін 10-нан 9 плюс 3 бүтін 100-ден 8 y әрпін жақшан сыртына шығарамыз. Енді бүтіннің астына бүтін, үтірдің астына үтір жазамыз. Минус 1 бүтін 10-нан 9, 0-ді тіркейік. 2-ден 0-ді азайтамыз 2, мына жерде 9. Мына жерде 2 қалады. Азайттық баған түрде. Енді оған не істейміз? Қосамыз. Үтірдің астына үтір жаздық. 8-ге 2, 10, 10, 6. Үтірден кейінгі 0-дерді алып тастауға болады. 2 0-ді алып тастасақ 6 y. Балалар, осы видеоның астында Telegram топ деп, Telegram топқа міне біріншісі, одан кейін Instagram-ға арнайы тікелей эфирлерге шығып отырам. Одан YouTube каналдарға сілтемелер тұрады. Соған арнайы қосылып қойыңдар.